Атынан А түркетін Роза Рымбаевадан бастап, шоу-бизнестегілердің жартысы жарнамалыған саумал шығаратын компания халықты алдап соғыпты. Әншілерден бөлек аты алашқа танымал Нұрлан имамға дейін, биенің сүтінен дайындалған тауарды денсаулыққа пайдалы деп жар салған. Әлеуметтік желіде тым асыра жарнамаланғаннан кейін 2 жылдан соң прокуратураның көзі түсіп, біраз балықтың бетін ашыпты. Сонымен биенің сүті онкологиялық аурудан айықтырама, әлде қымыздан дәрумен жасағандардың бұл қырық өтірігіме сюжеттен көріңіз. Ең ыңғайлы түрі міне осындай кішкентай ғана ыдыста дәрумендік түріменен үйіңізге сатып алып қойып, күнделікті ішіп отырыңыз. Саумал сізге Ден саулыға келсін. Бұл жерде тек витамин ғана емес, саумал ішек емдейді. Мен биыл саумал ішіп үлгермедім, сөмкаларым байланысты. Одан кейін осы қазіргі уақытта да қабылдайын деп шештім. Өте ыңғайлы. 20-дан астам ауруды емдейді. Әнші, биші, әртістің бәрі осы саумалды жаханға жар салғалы 2 жыл болды. Инстаграмдағы парақшасын ашсаң, 20 мыңнан аса оқырманы бар, тұрақты түрде бір танымал күнделікті капсуланы қолына ұстап, халыққа ұсына жөнеледі. Сондағы айтатыны, кез келген аурудың шипасы иммунитетіңді көтеріп, көңіліңді тыныштандырады дейді. Тіпті ел алдында жүрген Нұрлан имамның өзі Меккенің төрінде тұрып жарнамалаған. Мен қазір қасиетті Мекке шаһарындамын. Осы қасиетті Меккеде, осы Меккенің тұрғындары арабтардың өзі мына біздің елімізден шыққан бие сүтінің яғни саумалды сублимацияланған түрін алып ішетін дәстүрге айландырып жатыр. Білесіз бе, сондай ұзақ жерден, ат шаптырып жерден, ата-бабаларымыз айтады, мазар басқан жерден осыны тапсырыс беріп алдырса, өз елімізде жүріп, сіз неге ішпей жүрсіз деген сұрақ туындайды. Сондықтан ардақты қазақ елі, денсаулықты күтіңіздер. Шын мәнінде бұл саумал сіздің жаныңызға да, тіпті дәніңізге де, өміріңізге де дәрумен екенін ұмытпаңыз. Отандық өнімді қолдайық деп ұрандатқандарды тыңдап, онкологиялық ауруға шалдыққан адам саумалдың капсула түрін үзбей ішеді. Қыруар қаржысын жұмсағанымен рактың беті бері қарамайды. Сөйтіп бір топ алданғандар прокуратураға арызданыпты. Содан Фемида өкілдері де жарнамасы жар салған өнімге қатысты бірден тексерісті бастаған. Дәрілік қасиеті жоқ бие сүті ешқандай ауруды емдемейді деген тұжырым жасапты. Шамадан тыс жарнамалаған соң айыппұл салған. В отношении производителя Неосаумал. Неосаумалдың өндірушісіне қатысты 2023 жылғы 30-шы қарашада әкімшілік кодекстің 157-ші бабы көрінеу жалған жарнама бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылып, 175 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 603.750 теңге айыппұл салынды. Ол 2023 жылғы 5-ші желтоқсанда компанияның өз еркімен төленді. Айыппұл арқалаған компанияның нарықта жүргеніне тура 5 жыл болыпты. 250 биесі, 250 жұмысшысы бар. Біздің өнім барлық стандартқа сай, табиғи деп құжаттарын көрсетті. Бірақ ешқандай қатерлі ісікті түбегейлі жоямыз деп ешкімге кепілдік бермедік деп отыр. Сонда да негізсіз айыппұл арқалағанына қынжылды. Отандық өнімге опасыздық жасаса, қайдан дамиды ұлттық тағам дейді. Жарнама деп болған кезде біз мынау біздің саумал осындай ракты емдейді деп біз айтпаймыз қай жерде. Ауырған адамдарға қосымша тағам ретінде иммунитетті көтеру үшін қатты ауырған адамдар олар қатты дәрі-дәрмек қолданады. Сол қолданған кезде адам енді иммунитетін қалай көтереді? Соған Алматы облысынан біреу соған жазып, бұлар саумал ракты емдейді деп. Мен оларға айттым, дәлел көрсетіңдер, дәлел жоқ ешқандай. Жоқ, міне 600 мың теңге штраф дейді, 600 мың теңге штраф салып төледі соны. Бие сүтін өндіруші компания танымал тұлғалардың жарнамасынан соң өнімінің өтімі көбейгенін жасырмайды. Онсыз халыққа саумалдың қасиетін түсіндіру қиын дейді. Ал нарықта бұндай капсуланың түр-түрі бар. Прокуратура тұтынушыларға сатып алмас бұрын білікті маманның кеңесінен өтіңіз, олардың қасиетінің рас өтірігін ажыратып алыңыздар деп ескертуде. Гүлназия Мирханқызы, Еуразия 1-ші арнасы, Алматыдан.